Солтүстіктегі алты қаламызға шабуыл жасалып, ойран болды. Олардың басшысы бір мыстанмен күш біріктірді. Көзің құрт. Мәртебелім. Әр отбасынан соғысқа бір ер кісі аттануы керек. Онсыз да еңбегің сіңді ғой. Еліміз үшін көп құрбандыққа бардың. Әкем соғыса алмайды. Оның орнына мен барам. Солтүстік басқыншылары оны өлтіреді. Шындық ашылса, Муланды өлім жазасына кеседі. Дисней ұсынады. Империялық қаланы басып алғанымызда, әкем үшін кек қайтарам. Сертім серт. Атың кім, сарбаз? Хуадзюн, капитан. Хуаджоудың ұлымын. Қазір жауынгер антын береміз. Адал! Адал! Ержүрек! Ержүрек! Шыншыл! Шыншыл! Атыңдар! Осы көктемде. Басқа адамның кейпінде жүріп, ажал құшасың. Десе де, қазір алдыңда тұрмын. Елім үшін, халқым үшін күресем. Бір қыз жоспарымызды құртпақ. Жауынгер. Жоқ! Мулан. 26 наурыздан бастап кинода.